Менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін бізден Жутока. Бұл серияның аты «Блогерші қыз». Короче, бұл жақта басты кейіпкерді таныстырып кетейін. Бұл кейіпкер біздің, оның аты Аружан болады. Блогерші қыз. Енді арғы жақта оның күйеуі бар, онымен сосын танысармыз. Жақсы. Ендеше бастайық. Бір мә, не миллионға жетейін деп қалдым ба, не? Мә, қалай 8 миллион қазір болып кетті? Жаңа ғана 1 миллион болып тұр еді ғой. Мама, я в шоке. Болмайды, әйтпесе маған таң алады да, сосын маған күшті заттар алып береді. Мә, қандай күшті. А, сосын түсіріп алайық. Так, ты мына шейгім не үшін тұр мына жақта? Мына қайда қоямын мен? Мына жаққа қоя тұрайықшы. Достар, қалайсыздар? Бүгін бізде таңғы ас осындай осындай күшті десертпен, бабл тимен өтеді. Сіздер не қандай тас, ой, ас ішіп отырсыздар? Комментарийға жазып кетіңіздер. Тоже жазып кеттім ғой тек. Мынау тұрып қойған ба или кетіп қалған ба? Жүріңдер, балаларым. О, түскі ас дайындап қойыпсың. Түскі, таңғы ас де. Иә, жей, қателесіп айтып кеттім. Айтпа олай. Не болды? Че-то бір нәрсе не то бар ғой. Жай, қанша подписчикке жеттің? Мә, айтсам, сенбейсің бе? Сенем. Сегіз, тұра қазір қарап алайын. 15 миллионға жетіппін. Мәссаған, күшті ғой. Мә, Тик Ток деген күшті екен, иә негізі. Иә, просто сен өзің ұнатпайсың. Иә, онда бүгін қыдырып қайтайық та. Балаларды кім қарайды? Ата не, ата апаға тастап кетеміз. Өздері осы үйде бола тұрсын да. Давай, а біз қыдырып қайтамыз. Балалар, тамақ ішейік. Міне, бабл күшті ғой. Ей, құлаттым. Уф, солайша олар да таңғы асты ішіп болды. Так, так, енді бүйтеміз. Балалар, ата ананы шақыра берейік па? Шақыра берші. Не болды саған? А, жай. Жақсы. Так, алло, қалайсыздар? Жақсы, мен де жақсымын. А, бүгін біздің үйге келе аласыздар ма? Келесіздер ме? Онда келіңіздерші. Балаларды қарап кетесіздер ме? А, біз барамыз бір жерге. Пожалуйста. А, келесіз ба? Жақсы, жарайды онда, рахмет. Не дейді? Келеміз дейді. Қазір ма? Иә, енді жақын ғой үйіміз. О, біреу келген сияқты. Тез келеді ма, не? О, о, жаным, қалайсың? Жақсы. Қалайсыздар өздеріңіз? Жақсы. Атамның настроениесі жоқ қой. Ой, өзі білесің ғой, жұмыстан қол босамайды. Иә. О, жандарым менің, келіңдерші маған. Сағындыр ма апайларыңды? Жақсы, онда біз кете берейік. А, жарайды, жарайды, жарайды. Кетіңдер, кетіңдер, жоғалыңдар. Шыны мен жоғалыңдар деген. Ужас, кошмар. Мен қазір киініп алайын. Иә, сен онсыз киініп тұрсың ғой. Тоқымаш, бұл пижамка не? А, жоқ, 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 кешір, кешір, мен кеттім онда. Алданып қалған емес, түсінікті екен ғой. Мә, мынаны кисем, күшті емес па? Осыны киейікші. Онда осыларды мына жаққа қояйық. Аяғыма не киемін? Осылай кие берейікші. Басыма мынандай кимеймін. Не бар менде басқа? Кеттім. Ай, ештеңе жоқ па, не? Ай, бір алғым кеткен. Құлады ғой. Бәрін шашып жатырмын ба? Осыны тағып алайын. Сосын мынаны ма? Мына не үшін екен бірақ? Мынаны таға берейік. Қазір енді боянып влог көп түсіру керек. Аха, так, 1, 2, 3. Сәлем, достар! Бүгін бізде 3 минуттық уход болады. Ой, макияж болады. Тез үлгеруіміз керек. Мен қазір бір жерге бара жатырмын. Қай жер екенін айтпай-ақ көрінетін шығар. Иә. Сіздер мені қолдайсыздар деген үміттемін. Жақсы, бізде қазір 3 минуттық макияж болады. Міне, біздің, достар, 3 минуттық макияж болды. Рахмет менімен болғандарыңызға. Так, болды, өшіріп қояйық. Мені күттім анау. Ойбай, отырып алыпсың ғой. Ай, кеттік. Сау болыңыздар. Қай жерге бара жатырмыз? Ой, білмеймін. Енді өзің айтқан шығарсың. Жарайды. Ең алдымен тамақ ішіп алайықшы. Мен бұл жаңа ғана іштім ғой. Жоқ, күшті тамақ болып жатыр екен. Ай, жарайды, жарайды. Кеттік онда. О, қарашы, қандай күшті мыналар. Біздің үйде десерт қой. Не болыпты? Түсіріп алайық. Достар, біз қазір осындай мейрамханаға келдік. Қараңыздаршы, іші өте күшті, иә. Осындай десерттер, кофехана десем болады. Жақсы, сау болыңыздар. Мынау блогер емес па тиктокта? Күшті ғой мынау. Түсіп алайын ба суретке? О, ой. Кешірім сұраймын. Сіз ана блогерсіз ба? Аружан. Иә. Түсіп алсам бола ма суретке? Иә, иә, түсейік. Рахмет. Аха, рахмет сізге. Көрдің ба? Мама, күшті екен. Заказ бересіздер ме? Бір кофе бере сал, болды. Ой, 2 кофе. Көрдің ба не айтқанын? Мына что, кофе тұр ма не? Міне, қалғандарыңыз. Рахмет. Қазір осы жаққа, ой. Анасының сумкаңыз ғой, иә? Иә, қоя тұрған ғой. Сумкамда ештеңе жоқ бірақ. Қазір осы жаққа күшті адамдар келеді, сонымен суретке түсесіз ба? Жарайды, жарайды, түсейін. Ура, рахмет. Yes, получилось. Болды, құрсын, сумкамды тағып алайын. Ішейік. Ой. Тұрып ішкен сияқты. Ой, кетіппін. Қандай-қандай күштісің сен, а? Айттым ғой саған тикток жазбаса деп. Ютубтан басқа ештеңе көрмейсің ғой сен вообще. Мына үшін ұят болады, не? Енді шынын айтып тұрған жоқпыз. О, қош келдіңіз. Қош көрдік. Ана жаққа жүріңіз, сізбен қазір блогерлер деді. Ой, сен ба блогер? Иә, мен Аружан блогер. Жақсы атқарыпсың. Менімен суретке түсесің бе? Жарайды, жарайды. Кел, селфи жасаймыз. Рахмет, болды. Саған да рахмет. Мен мында отырайын. Ой. Не қандай-қандай күлкіліктен кигенсің? Ой, кешірім сұраймын. Мына киім бәле болды ғой тек. Так, болды, тұрайық. Каспи QR-дан айтып жібересің ба? Бізде, иә, Каспиден ба? Иә, номеріңізді айтып жіберіңіз. 747, аха. 081, аха. 41, 43. Айжан, иә. Киіміңізді дұрыстаңызшы. Рахмет сізге. Жібердім. Кеттік онда. Енді қайда барамыз? Білмеймін, в общем, көреміз.